Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы ауа райы не себепті өзгереді. Бүгінгі сабақта біз ауа райының элементтерінің өзара байланысын анықтаймыз, температураның ауа райы жағдайына әсерін бағалайтын боламыз. Енді біз сұрақ арқылы орындаймыз, ауа райы не себепті өзгереді? Әрине, ауа райы бізде құбылмалы өзгерісте болып тұрады. Себебі оның ішінде Қазақстанға келетін болса, Қазақстанның өзі бізде шұғыл континентті қоңыржай белдеуде орналасқан, иә? Мезгілдеріне байланысты ауа райы өзгеріп тұрады. Енді ауа райы белгілі бір аймақта қысқа уақыт ішінде сағат, күн, апта байқалатын атмосфералық жағдайлар жиынтығы. Оған температура, бұлттық, жауын-шашын, жылдамдығы, атмосфералық қысым секілді көрсеткіштер кіреді. Ауа райы үнемі өзгеріп тұрады. Оның өзгеруіне түрлі табиғат себептері әсер етеді. Мысалы, жаңа заводтардың түтіндері немесе булар, жел және жауын-шашынның, мысалы, жауын-шашын қар жауғанда оның ертеңіне температураның қысымы жоғарылауы, сол сияқты ауа райының барлығы өзгерісте болып тұрады. Келесі ауа райының тез өзгеруіне не себептер болуы мүмкін бізде? Күн энергиясы ауа райының басты көзі бізде күн, иә? Жер беті күн сәулесін әртүрлі мөлшерде қабылдайды. Бұл температура айырмашылығын туғызып, атмосферада ауаның жылжуына, желге, ылғал айналымына, жауынға себеп болады. Сол себепті бізде күн әсер етіп отырады. Жер бедері мен теңіздер, таулар, ойпаттар, жазықтар ауа ағысын өзгертеді. Яғни таулар, ойпаттар, өзеннің ағыстары және жер бедерлері біздің ауа райының өзгеруіне үлкен әсер етеді. Енді оның ішінде мұхит ағындары да ауа райына ықпал етеді. Мысалы, жылы ағын ауа райын жұмсартады. Одан кейін бізде ауа массалары мен фронттар, әртүрлі ауа массалары суық, жылы, құрғақ, ылғалды бір-бірімен кездескенде атмосфералық фронттар пайда болады. Бұл кезде жаңбыр, боран, қар, найзағай құбылыстары байқалатын болады. Біз сурет арқылы ауа райына әсер ететін құбылыстарды біле аламыз. Келесі бізде атмосфералық қысымды қалай өлшейміз? Атмосфералық қысым ауаның жер бетіне түсіретін қысымнан анықтау процесі. Ол арнайы құрылғылардың көмегімен жүргізіледі. Мысалы, бірінші бізде барометрлердің түрлері. Сынапта барометр ең дәстүрлі құрал. Міне, сынапта ең дәстүрлі құрал. Шыны түтік ішіндегі сынап бағанының биіктігі бойынша қысым анықталады. Норма шамамен 760 деген сияқты барлығы нақты айтылады. Енді анероид барометрге келетін болсақ, ішінде ауа, сорылған металл, қорапша, коробка, анероид деген сияқты барлығы көрсетілді. Оны біз міне осылай айтамыз. Келесі қысым өзгергенде қорапша қысылады немесе жазылады, ал тетіктер арқылы көрсеткіштер шкалада көрінеді. Міне өзі шкаласымен көрсетіп тұрады. Осы құрылғылардың барлығы атмосфералық қысымды өлшейтін құрылғы деп айтсақ болады. Ауа температурасын өлшейтін құрылғы ол күнделікті өзіміздің денемізде температураны өлшейтін болсақ, мысалы, біз осы термометрді қолданатын боламыз температура өлшеу бойынша. Бұл қоршаған ортаның физикалық күйін анықтау үшін жүргізілетін процесс. Температураны өлшеу бірнеше тәсілмен орындалады. Дәстүрлі құралдар, сұйықтық арқылы термометрі және металл термометрі және қазіргі электрондық құрылғылар арқылы өлшеуге болады. Бұның барлығы бізде температураны өлшегіш құралдары деп айтсақ болады. Келесі желдің күшін анықтайтын құрылғы. Бұл барлығымызға белгілі аспаптық әдістер. Желдің күшін қалай анықтаймыз? Мысалы, желдің жылдамдығын өлшейтін құралдарға, мысалы, кесе деп тұр ғой, міне кесе анемометр дегеніміз, мысалы, айналатын тостақандар арқылы жұмыс істейді. Бұл осы айналған сайын желдің бағытын, қайда жылдамдығын барлығын көрсетеді. Ал бізде желдің бағытын есептейтін тағы электрондық құрылғы осыны айтсақ болады. Келесі қорытынды сұрақ, сипаттама береміз. Ауа райы не себепті өзгереді? Желдің күшін анықтау, ауа райының тез өзгеруі не себеп? Бүгінгі сабақта талдайтын боламыз.